павлодар қаласының өзінде сіз бен біз білмейтін қаншама бизнес түрлері бар мәселен біз балалар киімін әлі де шетелден тапсырыс беріп жүргенде жерлестеріміз киім цехын ашып үлгерген әр ана баласының сапалы әдемі киім кигенін қалайды балалар киімінің қолжетімді болғаны да маңызды бүгінгі кейіпкерлеріміздің кәсібі осы қажеттіліктен туған гүлнар магаева мен анна Малаткова бірігіп тігін цехын ашқан серіктестер балаларымызды тамақтандыруға барған кезде сонда айтты осындай, осындай осындай жұмыс жасағым келген еді деп бір бренд ашып мен айтамын менде де баяғыдан ой болды сөйтіп бір екі жұманың ішінде қолда бар тиындарымызды жинап осы құдайға шүкір осы неміз табылды да бастап кеттік негізінен ойымыз болған ақырындап жайлап март кезінде наурыз кезінде бастаймыз деп бірақ тез тез жол болып осылай тез ашып кеттік бұл тігін цехы 2021 жылдың соңында есігін айқара ашты кәсіпкерлер түркиядан қажетті маталарына тапсырыс беріп негізгі жұмыстарын ақпанда қолға алды бірден алған бағыттарын таңдап қойған яғни балалар киімін тігу неге балалар киімінен бастадық себебі шығыны аз болды да біз әлі жаңадан бастадық себебі өзіміздің ә, неміз ақшамызбен ғана бастағандықтан кішкене ауыр болғандықтан екіншісі өзімізді балаларымыз бар негізінен мен тіге бастаған себебім маған өте күшті ресейдің сапалы өнімдері айтын. бірақ қол жетімсіз ә, ә, декретте отырған кезде оның бәрі сатып ала бермейді себебі өте қымбат болды содан кейін біз түрік әріптестерімізбен өзіміздің үлкен партия ә, ә, не алып тіге бастадық кәсіпкерлер бұл әуесқойлықтан пайда болған бизнес деп отыр мұндағы алғашқы киімдерді анна мен гүлнардың балалары киеді киімдердің сапасы да солар арқылы белгілі болады қазіргі таңда балаларға арналған спорт мысалы спорттық спорт түрінде комбинезондар, сосын костюмдар мен үстінде худи деп атады ғой қазір модды, сосын шортылар футболкалар неге балабақшалық балаларға арналған ласиналар, сосын оларға да футболкалар және көйлектер балабақшада киетін ол сезонный не емес тауар тауар емес әр, әр кезде сатылатын тауарлар негізінен ә, бағалар әртүрлі ол неден бай, байланысты матасына байланысты ең қымбат деген біздің қазіргі кездегі қазір таңдағы футболкамыз ол 2600 мың теңге тұрады әзірге балалар киімі павлодар солтүстік қазақстан мен ресейге онлайн дүкен арқылы сатылады алдымызда 5 миллиондық грант болады біз соған үміттеніп отырмыз соған жоспар дайындап қатысамыз деп ойлаймыз себебі бізге көлемін көтеру керек басқа да адамдардың нені нарықты жабу керек ол үшін арнайы кәсіби ә, нелер керек құрал жабдықтар керек қазір мына цехта екі адам ғана жұмыс жасайды бірақ алдағы уақытта кәсіпкерлер оннан аса адамды жұмысқа алуды жоспарлап отыр самал қалиқызы юрий белевский ертіс ақпарат